Түркістан қауіпсіз қалаға айналып келеді. Себебі қазан айында шаһардағы жол ережесі мен қоғамдық тәртіпті қадағалайтын 43 бейне бақылау камерасы іске қосылды. Жаңа камералардың ерекшелігі мүмкіндігі қандай? Соңғы 2 айда бейне бақылау камераларының көмегімен қанша құқық бұзушылық анықталды? Тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Әкрамжан Әбдікәрім Түркістан қаласының тұрғыны. Жылдамдықты асырамын деп камераға түсіп қалған. Енді айыппұл төлеп отыр. 12600 теңгені 7 күн ішінде төлегендіктен 50% кешіріліпті. Өзі соған да шүкір деп отыр. Правиланы өзіміз бұзамыз. Движение бұзбасаң бұл нәрсе жоқ. Повороттар жақпай бұрылатын еді. Қазір олардың бәрі жоқ. Барлығы правила бойынша жүріп отырмыз. Пешеходтарға тоқтаймыз, адам түскен кезде пешеходқа. Бұрын ондай жоқ еді. Қазір енді барлығы заңды болып отыр. Заңды бұзбау үшін әрекет жасаймыз енді өзімізде. Қазір қалада құқық бұзушылықты автоматты түрде анықтайтын 43 камера жұмыс істейді. Оның 34-і қоғамдық тәртіпті бақыласа, 9-ы жылдамдықты асырғандарды қадағалайды. Оның біреуі соңғы үлгідегі Интегра құрылғысы. Ол бағдаршамның қызыл түсімен жол белгісінен өтіп кеткен көліктерді анықтайды. Қазір көріп тұрғанда мына біздің қабырғамызда 43 камераға шығарылып қойған мониторлар бар. Осы бойынша мына біздің отырған операторлар күнделікті 100-ден аса құшылтанып тап отыр. Қала бойынша қоғамдық тәртіп болсын, жол қауіпсіздігі болсын, қылмыс орындағанда жағдайда бұлар да қарап отырады. Сол қылмыскердің қайда кеткенін осы мониторын бақылап, жолын қарап отырады да тиісті патрульдік бағыттарға немесе жаяу бағыттарға өзінің бағдарларын нұсқаулар беріп отырады. Өңірдегі осы бейне бақылау камералары қосылғалы бері 50 мыңға жуық құқық бұзушылық анықталып, нәтижесінде 500 миллионнан астам айыппұл салынған. Ал жыл басынан бері Түркістан қаласында 2,5 мың құқық бұзушылық анықталып, 12 қылмыстың ізін суытпай ашуға септігі тиген. Жандос Жұмабек, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістаннан.